Баршаңызға сәлем. Бүгін 2 сынып қазақ тілі 48-ші сабақ. Егер видео ұнаса, соңына дейін қарап, лайк басып, комментарий жазып, және де арнаға тіркелуді ұмытпаймыз. Сұраулы сөйлем. Біз бұл тақырыптан сөйлем түрлерін анықтауды үйренеміз, және де дерек көздерден мәлімет табуды үйренеміз. 46-шы жаттығу. Самат өзінің қарындасы еңлікке өлең оқып отыр. Ал еңлік болса, өлеңдегі сұрақтардың жауабын таба алмай қиналды. Еңлікке көмектесейік. Ол үшін төмендегі өлеңді тиісті дауыс ырғағымен оқып, сұрақтардың жауабын дерек көздерден іздейік. Неге? Бұлттар неге ауады, жаңбыр неге жауады, шағыл неге көшеді, жарық неге өшеді, маса неге шағады, жұлдыз неге ағады, орман неге шулайды, теңіз неге тулайды. Өлеңнің сұраулық мағына беріп тұрған сөзді тап. Өлеңде сұраулық мағына беріп тұрған сөз неге? Келесі 47-ші жаттығу. Мына жайттарды білу үшін сұраулы сөйлемдер құрап жаз. Сабақтың басталатын уақытын, сыныптағы кезекшінің есімін, азаматтың сабақтан кешігу себебін, қазақ тіліндегі дауысты дыбыстардың санын. Енді осыларды сұраулы сөйлемге айналдырайық. Сабақ нешеде басталады? Сыныпта кім кезекші? Азамат, сабаққа неге кешіктің? Қазақ тілінде қанша дауысты дыбыс бар? Осылай дәптерге әдемілеп, қатесіз жазып аламыз. Келесі 48-ші жаттығу. Өлеңді тиісті дауыс ырғағымен оқы. Ақтерек, көктерек. Ақтерек, көктерек, бізден сізге кім керек? Елгезекте тіл алғыш, болса сондай ұл керек. Ақтерек, көктерек, бізден сізге кім керек? Білімді де тәлімді, болса сондай ұл керек. Өлеңнің жалғасын өзің айтып көр. Бұл ойын саған ұнай ма? Ұнаса, үзіліс кезінде немен дене шынықтыра сабақтарында ойнап көріңдер. Үзіліс кезінде ойнауға болатын тағы қандай ойын түрін білесіңдер. Енді ойын түрлері көп. Одан бұрын бірінші өлеңді жалғастырып алайық. Ақтерек, көктерек, бізден сізге кім керек? Еңбек сүйгіш өнегелі, болса сондай ұл керек. Ал үзіліс кезінде ойнайтын ойындар өте көп. Мысалы, секіртпе, тығылыспақ, қасық ойыны, доппен ойын, арқан тарту, қуаласпақ сияқты ойындарды ойнауға болады. Келесі 49-шы жаттығу. Бағаның сол жағындағы көп нүктенің орнына тиісті сұрау мәнді сөйлемдер жаз. Екі бағандағы сөйлемдердің бір-бірімен өзгешелігін дәлелде. Бірінші бізге хабарлы сөйлемдер берілген. Оларды оқып шықсақ, өскенде ұшқыш болғым келеді. Ұшқыш болу үшін батыл болу керек. Мен сурет салғанды ұнатамын. Әбілхан Қасиев сияқты суретші болғым келеді. Ал енді осы хабарлы сөйлемдерді сұраулы сөйлемдерге айналдырайық. Өскенде кім болғың келеді? Ұшқыш болу үшін қандай болу керек? Бос уақытында не істегенді ұнатасың? Өскенде кім болғың келеді? Бұл екі бағандағы сөйлемдердің бір-бірінен өзгешелігі. Сұраулы сөйлем соңына сұрақ белгісі қойылады, хабарлы сөйлем соңына нүкте қойылады.
Келесі 50-ші жаттығу. Жұмбақты көшіріп жаз, шешуін тап. Мойны сұрақ белгісі. Бұл қандай көл құсы? Бұл жұмбақтың жауабы аққу. Жұмбақ шешуіндегі құсты сипаттап жазып көр. Аққу өте әдемі, ақ түсті, мойны ұзын құс. Ол көлдер мен өзендерде жүзеді. Аққу өте нәзік, таза және сымбатты болып келеді. Оның дауысы баяу, ал қимылы өте көрікті. Осы сияқты өздеріңіз өзгертіп, басқаша етіп мәтінді жазсаңыздар болады. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Егер де видео ұнаса, достарыңызбен бөлісіп, лайк басып, комментарий жазып, және де арнаға тіркеліп қоюды ұмытпаймыз.